Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге тәбет ашарлық жасалу жолы өте оңай. Экранның жасалу жолымен бөлісемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет болып шығады. Ең бірінші қазанға сұйық майды құйып аламыз. Сұйық май қызғаннан кейін пиязды ұсақтап турап, барлығын салып, сарғыш түске енгенше жақсылап қуырып аламыз. Жақсылап қуырсаңыздар, дәмі де өте керемет болып шығады. Міне осындай түске енгенше қуырамыз. Содан соң үстінен сәбізді үкіштен өткізіп салыңыздар. Мен үкіштің ең ұсақ көзімен өткізіп салдым. Сәбізді де осылай салып 2-3 минут шамасында қуырып аламыз. Мен үнемі осылай пиязбен сәбізді қуырып аламын. Сонда салатқа ерекше дәм береді. Достар, менің каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Менің каналымда көптеген ыстық тағамдар, банкілер, түрлі тәттілердің рецептісін таба аласыздар. Екеуін жақсылап қуырып болған соң, қызыл болгар бұрышын ет тартқыштан өткізіп, оны да саламыз. Жақсылап араластырып болған соң, қызанақты ет тартқыштан өткізіп, барлығын саламыз. Менде қазаным кіші болған соң басқа ыдысқа ауыстырып алдым. Үлкенде ыдысқа өткіздім. Осылай барлығын салып қайнатамыз. Қайнап шыққаннан кейін, осылай 10 минуттан кейін сарымсақ, яғни чеснокты саламыз. Мен чеснокты дәл осылай ірі етіп саламын. Сонда ерекше дәм береді. Дәміне қарай тұзын саласыздар. Мен 4-5 ас қасық тұзын салып, жақсылап араластырдым. Осылай баяу отта қайнау керек. Және де қалауларыңыз бойынша кез келген аскөкті салуға болады. Мен өзім укроп пен кинзаны салдым. Ерекше дәм береді. Оны да өз қалауыңыз бойынша көп аз етіп салуға болады. Ұсақтап тура бұны да салып, қайнатуға қойдық. Осылай дәл осылай жалпы икра 35-40 минут шамасында қайнауы керек. Жалпы қайнаудың минутын сіздерге айтып жатырмын. Толық құрамын мен төменге жазып қалдырып кеттім. Сол төменге қарап істесеңіздер болады. Қалауларыңыз бойынша ащы салуға болады. Мен 5-6 дананы ащыны ұсақтап турап салып жібердім. Мүлдем ащы болған жоқ. Және де қызанақтың қышқылын алу үшін мен осылай 2 ас қасықтай қант салып жібердім. Осылай қантты салып араластырамыз. Міне біздің икрамыз дайын болды. Шамамен 40 минуттай қайнады. Қараңыздар, түсі де әдемі болып шықты. Енді осы ыстық күйінде банкіге құйып жауатын боламыз. Міндетті түрде банкіні стерильдеп алыңыздар. Қақпағында қайнатып стерильдеп алдым. Және де банкіңіз атылмасын десеңіздер, осы крышкаға кішкене ғана 70% уксусты құйып, айналдырып, келесі крышкаға құйып, барлық крышкаларды осылай тек қана уксустан бір шайып жібересіздер, осылай дәл видеодағыдай. Сосын қақпағын жауып тастайсыздар. Сонда банкілеріңіз атылмай, қысқа жақсы сақталатын болады. Міне дәл осылай барлық банкілерді жауып тастадым. Қараңыздар, түсінің өзі қандай әдемі. Бауырсақ батырып жесеңіздер өте керемет дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналым өте пайдалы. Каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Видео ұнаса лайк басып, төменге өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.